Қазіргі кезде жеткіншектер мен жасөспірімдердің тіпті бесіктен белі шықпаған баланың да былапыт сөз айтып бетлауыздыққа жаны да тілі де құмар болып бара жатыр. Сәлем құрметті достар, сіздер мен Әсем Нұр бүгін сіздермен баланың былапыт сөз айтуының негізгі себептеріне және осы бетлауыздықты қойдыруға арналған негізгі кеңестермен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар, каналыма тіркеліп лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер видео сіз үшін пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе отырыңыз. Жас балалардың жүріс-тұрысын зерттеп жүрген Нью-Йорктық ғалым Фрэнсис Комптонның айтуы бойынша, балалар осындай әрекетімен өзін ересек етіп көрсеткісі келеді. Айналасына өзін дәлелдеу мақсатында осындай былапыт сөздерді қолдануы мүмкін. Әдепті, сыпайы бала көз сүйсіндіреді. Оның сөйлегенімен сөз саптауы, мінез құлқымен өзін-өзі ұстауы, олардың барлығы баланың білім деңгейі мен тәрбиесінің көрсеткіші. Бетлауыздылық демек, әдепсіздік, мәдениетсіздік деп айтсақ артық болмас. Жеткіншекке ата-ананың назары керек. Психолог Арын Шолпанның айтуы бойынша, бала өзін кінәлі сезінбесе, ол ерсі қылығын ары қарай жалғастыра береді. Ең дұрысы жеткіншекпен ашық сөйлесіп, бұл әрекетінің дұрыс емес екенін түсіндіру. Қазіргі кезде жеткіншектердің арасында осындай тенденцияның белең алуы, ата-ананың балаға қарайласатын уақытының жетіспеушілігінен туындауы да мүмкін. Балаңыз достарының көзінше де солай сөйлейді. Достарының арасында жаман сөз айтып қалғанын байқап қалсаңыз, бірден ашуға булықпаңыз. Балаңызды бөлек шығарып алып, бұл әрекетінің сырт көзге нашар көрінетінін, кей адамдарды ренжітіп, көңіліне тиетінін, және осылай жалғаса берсе ол әдетке айналатынын түсіндіргеніңіз жөн. Сонымен қатар, бұндай мінез құлық ортасына да байланысты пайда болады. Сонымен қатар балаға сөйлеу мәдениетінің маңызы туралы, сөйлеу мәдениеті дегеніміз не, осы туралы түсіндіргеніңіз жөн. Былапыт сөздерді айту адамдармен қарым-қатынас жасауда зиянын тигізетінін және адамның тәрбиесінің қандай деңгейде екенін көрсететінін айтып түсіндіргеніңіз жөн. Үлкендердің көзінше де ұялмайды. Егер бала былапыт сөздерді үлкендердің көзінше айтатын болса, бұл бөлек әңгіме. Себебі бұл баланың бойында агрессияның бар екенін білдіреді. Балалар осындай сөздерді айту арқылы өзінің ата-анасына немесе басқа бір нәрсеге ренжулі екенін білдіргісі келеді. Және бала эмоционалдық тұрғысынан өзін-өзі ұстай алмайды, бақылай алмайды. Тіл мәдениетін сақтауға арналған кеңестер. Балаңыз былапыт сөз айтқан жағдайда не деп тұрсың деген сөздерді қолданғаннан гөрі неге бұлай айтқаныңды түсінгім келеді деп бейтарап тараптағы сөз тіркестерін қолданғаныңыз жөн. Балаңыздың мінез құлқына баға беріп, осындай әрекетінің себебін өзіңіздің тарапыңыздан іздеп көріңіз. Келесі тақырыбымыз балаға 3 минут көңіл бөлудің маңызы қандай және Р әрпін баланың дұрыс айтуына қандай жаңылтпаштар мен тақпақтар айтқызған жөн, осы туралы бөлісетін болам. Менімен бірге болыңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Видео сіз үшін пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе отырыңыз.